Аңдармен жануарларды цирте ұстауға тыйым салсын. Киевте жануарларды қорғаушылар осылай деп қарсылық білдіріп шеруге шықты. Оған мыңнан астам адам қатысты. Осыған байланысты заң жобасы да дайындалып депутаттарға табысталды. Ал цирк мамандары мұнымен мүлдем келіспейді. Өйткені аң жануарларсыз цирктің сәні кетеді дейді. Украинада цирк төңірегіндегі даудың шығуы тегін емес. Оған бір ай бұрын жекеменшік циркке тиесілі арыстанның өлімі себеп. Басында әртістер тордан абайсызда шығып кеткен жыртқышты ұстауға тырысқан. Бірақ арыстан күш береме, содан атып тастауға тура келген. Бұл жайт Украина қоғамында қызу пікір талас туғызды. Дәл осы шараны ұйымдастырушылар циркте аң жануарларды ұстауға, олардың ойынға қатысуына үзілді кесілді қарсы. В 21-м столетии не можно заради розваги. Қазір 21-ші ғасыр ғой, қызық үшін аң жануарларды азаптап қинауымыз қажет пе? Аюды билету үшін электрошокер қолданады. Жол барысты да дәл солай оттан секіртеді. Цирк артистерінің өздері де жақсы біледі. Аңдарды қорқытып, үркітіп үйретпесе ештеңе шықпайтынын. Бұл ақша табудың тиімді жолы екені анық. Аң жануарларсыз цирк. Осылай деп ұрандаған мыңдаған адам Киевтегі саябақтардың біріне жиналып, қарсылық білдірді. Олардың кейбірі тіпті өзге қалалардан арнайы келген. Лев красив, когда он бегает в саванне. Әрине, арыстан көруге тұралық әдемі аң. Ол батылдықтың, ержүректіліктің, батырлықтың белгісі. Ал циркте мүсәпір күйде отырады. Ол бостандықта жүретін аң. Циркте жан-жануарлар қорлықпен күн кешеді. Тамағы да күтімі де дұрыс бола бермейді. Оның соңы өлімге апарып жатқанын біріміз білеміз, біріміз біле бермейміз. Украина ұлттық циркінің қызметкерлері бұл өздеріне көпе көрінеу жағылған жала дейді. Олардың айтуынша аңды қатыгездікпен ештеңеге үйрете алмайсың. Бірақ цирктің атына кір келтіріп жүрген мамандар да табылатындығын жоққа шығармайды. Обидно, когда нас обвиняют в том, чего... Бізді текке айыптап жатыр. Аңдармен жұмыс істейтін әртістер аңдар зардап шегетінде әрекет жасамайды. Елдің есінде бұрынғы цирк әртісі Мұрат Абдуллаевтың бейнежазбасы қалып қойған. Онда рас маймылдарды әбден азаптағаны көрсетілген. Оны бүкіл ел жұрт көрді. Бірақ ол аяушылықты білмейтін бір адамның ғана мәселесі дер едім. Әртістер аң жануарларсыз цирк қозғалысының өзіндік жоспары бар деп санайды. Олар осы қарсылық шарасының атын жамылып, цирк орналасқан жерлерді алуды көздеп отыр. Себебі цирктердің барлығы қаланың дәл орталығында орын тепкен. Знаете, нас настолько достали вот эти все вот. Біз осыдан әбден шаршадық. Тіпті экология министрлігіне хабарласты. Бәрінің ойы бір. Цирк өнерін құрдымға кетіру. Цирк құрса, мына ғимарат та жоқ болады. Осыны ойласам, цирк өнеріне жаным ашиды. Жан-жануарларды қорғаушылар өз талаптарын заңмен бекітіп алмақ ниетте. Әзірге украиндық депутаттар аңдарды жәбірлегендерге қолданылатын заңды қатаңдатты. Мұндай әрекетке барғандар 5 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылып, түрмеге қамалады. Жұлдыз Атагелдиева, Анна Панащук, Михаил Мищенко, хабар 24.